Алғашқы үміткеріміз кімді таңдады екен? Осы жолы. Я сержанның айтуы бойынша жалғасты жіберуіміз керек, я Гүлжайнаш деп жатыр. Тағы да. Жалғас болшы дейді. Осы жолы ортаға шығатын Гүлжайнаш. Ал. Өте әдемі болып отырсыз. Рахмет, Гүлжайнаш. Көңіл күйің қалай? Көңіл күйім жақсы. Бүгін өте әдемі болып отырсың. Иә, мен ойлаймын, таққан орамалың саған өте жарасады, әдемі болып тұр, иә, ерекше түсуде, ерекше. Гүлжайнаш, жобадағы былай жалпы жағдайың жақсы ма? Бәрі дұрыс па? Иә, барлығы жақсы, бәрі дұрыс. Ешкімге реншім жоқ. Қатысушылармен жалпы тіл табысу қалай? Қатысушылардың барлығымен арақатынасым жақсы. Барлығымен тіл табысып кеттім. Кейіннен эфирден кейін Рамазан мен Алияхан мен барлығымыз арамыздағы мәселелер шешілді. Бір-бірімізден кешірім сұрап, барлығы дұрысталды. Керемет, тамаша. Мен сіздер үшін қуаныштымын. Олай болатын болса, үміткерді ортаға алсақ қалай болар? Иә, шақырайық. Дайынсың ба? Иә. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Жайғасыңыз әуелі. Танысайық, есіміңіз кім болады? Есімім Ерік. Ерік, қуаныштымыз. Мен де. Қай қаладан келіп отырсыз? Алматы қаласы, Қаскелен қаласы. Жақсы. Немен айналысасыз, Ерік? Құрылыс саласындамыз ғой. Бәрекелді. Қазір каникул бірақ бізде. Қысқы каникулдар ғой. Жақсы. Түсінікті. Ал неліктен сіздің таңдауыңыз Гүлжайнаш? Гүлжайнаш. Өте әдемі, ақылды, имандығы сияқты. Ал Гүлжайнаштың талаптарын білесіз ба? Естідім, шет жағасын білем, е. Бәрекелді, олай болатын болса, кезекті Гүлжайнаштың өзіне берейін. Қош келдіңіз. Сәлем. Сізге алғашқы сұрағым, жасыңыз қаншада? Жанаттағы жігіттер 33-те болады дейді, 33-тен асты мен. Мен негізі талаптарымды естіген болсаңыз, маған 5-6 жастан болса деген едім. Естіген ме? Сонда да барып көрейін деп. Иә, сізде алдыңғы эфирлерді көрсеңіз, мен талаптарыма сай болмаған кезде, барлық кезде шымылдықты ашпай қайтарған болатынмын. Сіз сонда қазір шымылдық ашылмай қалады деп қорықпайсыз ба? Жоқ, ештеңеден қорықпаймыз ғой, бірақ өзімізге сендіміз. 25 жастағыдай сезінем ғой өзімді. Онда жасын нақты білейік, иә? Өйткені 33 жастан асты деп айтып жатыр, Ерік, Гүлжайнаш күмәнді болып отыр, нақтылап алайық, е? Нақты жасыңыз неште? 34-те. Бәрекелді. Ол сондай бір кедергі бола ма, 34? Иә, 34 деген ол 13 жас қой, мен әлі 21-демін. 13 жас деген кішкене көбірек сияқты, тым үлкен сияқты. Түсінікті. Қап, не дейміз? Ерік мырза? Иә, иә. Негізі намаздасыз ғой, иә? Иә, әлхамдулилла. Отбасыңыз жайлы айта кетсеңіз. Отбасымыз, әкем қайтыс болған. Анашым бар, бауырларым бар. Бес ағайындымыз, үш қыз, екі ұл. Үш ұл, екі қыз, кешіресіз.
Сіз кенжесісіз ба? Мен ортаншысымын. Аха, түсінікті. Жалпы, алға қойған мақсаттарыңыз бар ма? Қандай мақсаттарыңыз бар? Мақсатымыз көп қой. Мақсаттың енді... бай болғым келеді о. Қой? Бай болғым келеді. Олигарх болғым келеді о. Ашық айтқаныңыз үшін рахмет. Олигарх болу үшін не істеп жатсыз? Оны армандап қойу емес. Құдайдан сұрап жатырмын ғой. Мүлік сүресін оқып тұрамын. Енді әрекетсізден берекет Аллаһтан ғой. Әрекетіңіз бар ма хотя бы олигарх болу үшін? Әрекет жасап жатырмыз. Оқыдық. Арда оқуға ниет бар иншалла. Негізгі мамандығыңыз қандай? Мамандығым негізі саясаткер. Түсінікті, рахмет. Ерік мырза, ал мамандығыңыз бойынша жұмыс жасап көрдіңіз бе? Саясаттану және халықаралық байланыстар оқыған ғой, қатынастар. Иә. Бұл бағытта жұмыс істеп көрдіңіз бе? Аудармашы ретінде көп жұмыс жасағам, иә. Неше тіл білесіз? Төрт, енді сөйлесіп жазысуға болатын төрт тіл енді. Қандай тіл? Қандай тілдер? Енді қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын түрік тілдері. Түрік тілін білесіз. Түсінетін былай сөйлесуге болатын тағы тілдер бар негіз. Жұмыс болып мен шетелде жұмыс істедіңіз бе? Иә. Қай елде? Түркияда, Ресейде жұмыс жасадым. Қырғызстанға барып келіп тұрдық. Енді Қырғызстан жақын шетел болса да шетел енді негізінде. Иә, иә. Дұрыс қой. Менің риза болып отырғаным, негізі көп адам осындай бай болғым келеді, не болмаса осындай нәрселерді, олигарх деген сияқты. Енді қысылады айтуға, қысылады, ал бұксы ашық, бәрін ашық түрде айтып отыр. Бұрын үйленгенсіз ба? Иә, үйленген бұрын. Ажырасқансыз ба, жоқ әлде қалай? Ажырастық, иә. Ажырасу себебі қандай? Енді ол жайлы көп нәрсе енді мына жерде айтудың керек жоқ. Қызық болып жатса кейін айтуға болады, бірақ бір айтатын нәрсе мен ешкімді қуып жібермедім, талақ бермедім мен негізінде. Хорошо, түсінікті, рахмет. Жақсы, көрерменімізді эфирге қосайық, тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Алло. Тыңдап отырмыз өзіңізді. Сәлеметсіз бе? Мен компьютерім бар еді. Екеуміз 17 жасында болған кезде тұрмыс құрғанбыз. Қазір Аллаға шүкір үш баламыз бар. Жүрегімізге айтарым, жас мәселе емес. Басты ер адамның жан дүниесі оның сізді қалай күтетіні. Керісінше, ер адам өзінен үлкен болса, сені қатты құрмыс дейді, және де бағалай біледі деп отыр. Ал өзіңіз неше жасыңызда тұрмыс құрдыңыз сонда? Мен 17 жасында тұрмыс құрдым. Бәрекелді, көп рахмет. Иә. Мінекей, көріп отырсыз Гүлжайнаш. Арасы 14 жас, иә? 17 жаста тұрмыс құрды. Қазір тату тәтті өмір сүріп жатыр, арада үш бала. Бәрекелді, қатысушыларымыздың ойларында ортаға салайық, жайық, иә? Ассалаумалейкум. Алейкум. Қош келдіңіз. Негізі былай сырт келбетіңізге қарасам, кезінде бір көшенің баласы болғанға ұқсайсыз негізі. Бәріміз енді көшенің баласымыз ғой. Негізі мынандай ертең біз информация болғаннан кейінші бұл прямой эфир болғаннан кейін информацияның бәрі түседі да негізі бізге. Негізі жас кезіңізде қандай адам болдыңыз, өзіңіз туралы айтып берсеңіз. Ауылдың жігітіміз ғой бәріміз, енді ауылда өстік. Малжан жаңағы көше-көше күресіп деген сияқты. Құқық қорғау органдарымен байланысыңыз жоқ па? Байланысыңыз жоқ болғанда қалай? Да, проблемаларыңыз дейді ғой енді. Жоқ, құдай сақтасын. Рахмет. Иә, сержан. Ерік, ассалаумалейкум, қош келдің. Енді жас мәселесіне келетін болсақ, Гүлнар Жайнаш, жас мәселесі қатты мәселе болады деп ойламаймын. Мен мысалға әкем мен мамамның арасы біраз жас енді. Қазір қанша жас екенін айтпай қояйын, өйткені бір рет айтқап мамамнан кішкене ұрыс естіп қалғам, жасын неге айтып отырсын деп. Сондықтан бір мәселе болады деп ойламаймын. Енді ерік, мынандай сұрақ, жаңа жұмыс құрылыс, иә, құрылыс дедім. Өзің айтып кеттің, каникулдамыз дедім. Бірақ одан бөлек заработок бар ма, табысың бар ма демалыс кездері?
құрылыс ол сезонный менің білуім бойынша. Қыста ол кішкене тоқтайды. Одан бөлек бар ма? Өйткені кейін отбасы болып отсаңдар да үйде отыра бермейсің, Гүлжайна шықты екеулерің бір-біріңе қарап деген сияқты. Отбасы бар, асырау керек деген сияқты. Жігітке жеті өнерде аз деп енді бар біраз нәрселер енді айтып мақтана беретін де емес қой. Жоқ, бойыңызда тағы да қандай өнер бар? Табыс бар, иә? Бар, бар, Құдайға шүкір. Жақсы, рахмет, Рамазан, иә. Еркін, ассалаумағалейкум, жұма мүбәрәк болсын. Алейкум. Жалпы менің сұрағым Гүлжайнашқа. Негізі үй шаруасына қалайсыз? Келген емес сұрамаппын да осы сұрақ. Үй шаруасына қалайсыз? Үй шаруасына мені шүкір мамам жақсы тәрбиелеген. Және мен нағашы әжемнің қолында да 3-4 жылдай тұрғанмын. Сол жақта оқып, сол жақта жүргем. Сол жақтардан барлық жұмыстарды жақсы үйретті, бірақ ауылдың істеріне кішкене шорқақтау. Негізі шыны керек. Себебі бізде ауылда тұрсақ та андай мал жан деген сияқты ондай болмады да бізде. Сол себепті оған кішкене шорқақтау оқылған. Өте керемет. Сіз Еркін Мырза көмектесуге қалай қарайсыз мысалы? Үй шаруасын, ас үйде көмектесуге қалай қарайсыз? Егер де Гүлжайнаға көмек ретінде тамақ істеуге сондай қалай қарайсыз? Мәселе емес қой. Көмектесесіз демеге. Айтып кетсем болмай ма, Майқан? Ерік Мырза, бір ғана айтарым бар. Қазір біздің сауалдарымызға, қатысушыларымыздың сауалдарына неғұрлым ашық етіп жауап беріңізші, өтініш. Үйткені дәл қазір шымылдықтың ар жағында Гүлжайнаш отыр және шешімді қабылдайтын сол кісі. Сондықтан да ол мейлінше көп ақпарат алу үшін сіздің жауаптарыңызды толық етіп есту керек. Ол дәл қазір шешім қабылдау үстінде. Түсініп отырсыз ғой, иә? Сондықтан да ашылып сөйлеңіз, иә? Дәл қазір байланыста көрерменіміз бар. Алло, сәлеметсіз бе? Иә. Тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе? Негізі бағдарламаны Динара үшін көріміз, Динара қатты жақсы көріміз, Динарамыз келіп жатқанымызға да жақсы көріміз, келіп жатқанымызға қолдау көрсетеміз. Рахмет хабарласқаныңызға, көп-көп рахмет. Неке Гүлжайнаш, әрине көрерменнің пікірі әртүрлі болатын білеміз. Қазір екінші қоңырауымыз осындай болып отыр. Рамазан сұрағына байланысты мен де өз пікірім білдірсем бола ма? Иә, әрине. Негізі менің ойымша ер адамның ас үйде араласып жүргені кішкене маған ұнамайды. Тіпті мен тамақ істеп жатсам да қазанда келіп ашып еркек адам қараған өте қатты андай ұнатпаймын. Ер адамның ондай үй шаруасына ас үйге араласып жүрген ер адам кейін чипетильный дейміз ғой, тамаққа солай қарайтын болады. Мына жерін бүйтіп істеуің керек еді, мына жерін сөйтіп істеуің керек еді деген сияқты сыни көздер де көп пайда болады деп ойлаймын. Ондай еркек адам қоса кетсем бола ма? Иә, иә, әрине. Мен де қарсымын негізі асханада екі адам жағы араласып жүрген дегенге, бірақ енді әртүрлі өмірлік жағдайлар көп қой. Келіншегің ауырып ауруханаға түсіп қалады, бала шағаңа кім тамақ жасап береді деген сияқты әңгімелерді айтып отырмын. Сіздің қолыңыздан келеді демек, иә? Майя ханым, осы жерде Гүлжайнаны қолдағым келіп отыр, өте керемет жауап берді. Бірақтан еркек болғаннан кейін вообще араласпау керек, ауырып қалса да вообще араласпау керек. Өйткені қазір заман дамыған, заказ беруге болады. Жоқ, все. Майя ханым, Гүлжайнаш, енді біраз бұл жерде сауал қойылды, жауап айтылды. Енді қазір мен ойлаймын, сіз бір белгілі шешімге келген сияқтысыз. Сіздің жауабыңызды білгіміз келіп отыр. Шымылдық ашыла ма? Майя ханым, осы жерде айта кетейінші. Мен алдында айтқам, егер менің сипаттамама, менің қалауыма сай келмесе, шорт кесемін деп. Үміт бергім келмейді, үміт бермеймін де, және бұл жолы шымылдық ашылмайды. Түсінікті болды. Майқын. Енді біз айтып жатырмыз, біздің қатысушымыз Гүлжайнаш өзінің талаптарына берік ару, сондықтан да қайтеміз. Ерік Мырза, келгеніңізге көп-көп рахмет. Гүлжайнаш, эфирден бәрібір қайталап көресіз ғой? Эфирді көргенде Ерік, дұрыс түсініңіз, мұнда сізге аға дейін ба, қалай обращение жасарымды түсінбей отырмын. Бұл жерде негізі шымылдық ашылған кезде
жігітке бір үміт беру секілді белгі да негізгі. Қалалым жобасының шымылдықты ашу-ашпауы сол үшін қойылған негізі. Бір үміт беру, оған бір возможность беру деп айтсақ та болады да оны. Жақсы, жақсы сыйлаймын негізі. Рахмет. Гүлжайнаш, сізге рахмет. Ерік мырза, енді не дейміз? Қатысушымыздың шешімі осы болды. Жақсы, рұқсат болсам да, Арыстан бауырым жоқ екен, Арыстанмен жалғас қайта кетерім бар еді. Рұқсат болса әрине. Енді негізі ол басқа мәселе, оны сырттай айтасыз ба? Мен тағы бір нәрсе сұрағым келеді. Мына гүліңізді кімге табыстаймыз? Гүлжайнашқа бер жіберейін ба? Бер жіберіңіз, иә, әлбетте. Онда ала қояйын, иә? Сізден, иә, бір осындай гүл шоғы болсын. Бұл да Гүлжайнашқа, иә? Әлбетте. Иә, бұл қандай кітап? Айта кетіңіз. Тәлімгер пайғамбарымыз туралы Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Бәрекелді, мен ойлаймын, өте бір бағалы сыйлық болады, естелік болады. Көп рахмет. Иә, Гүлжайнаш. Рахмет. Бұл сізге. Қабыл алыңыз. Шымылдық ашылмаса да, мінекей үміткерімізден осындай естелік болады. Иә, көп-көп рахмет. Аллах разы болсын. Ренжімеңіз әрине. Гүлжайнаш, ол кісі кетіп қалды. Иә, жайғасыңыз. Орныңызға жайғасыңыз. Сізге рахмет. Талабына берік аруымыз. Қатысушылар, ал сіздер қалай ойлайсыздар? Гүлжайнаш, дұрыс шешім жасады ма? Айхан. Иә, Шахап. Негізі айтқым келеді, ана ол өзін біледі, өзінің өмір өзін шешеді, бірақ айтқым келеді. Ты тот день сказал, что мама решает все. За это мне совет просто иди, во-первых, домой, реши с мамой, какой мужчине надо, какой не надо, потому что бүгін үміткер келеді, қабылдайсың, ертең так же бересің, потому что мама что-то не понравился. За это лучше узнай все прямо, потом подойди, потому что ертең так же бересің табасың.